Шығыс қазақстандық полицейлер тас жолда таңғаларлық жағдайға тап болды. Жеңіл автокөлікті тоқтатқан олар көліктің артқы орындығына тірідей тиелген жылқыны көрген. Үш адам әзер сиятын көлікке атты өңгеріп алған жүргізуші ірі қараны ұрлап әкеле жатыпты. Сырғасы жоқ е, сырғасы? Тақпайды ғой жылқыға. Күдікті ретінде ұсталған Ұлан ауданының 31 жастағы тұрғыны жылқыны ВАЗ 2106 көлігінің артқы орындығына сыйғызған. Оның бұдан басқа да мал ұрлығына қатысы бар екендігі анықталды. Осыған дейін де талай тайлар мен тайыншаларды жеңіл көліктің салонына салып, қолды қылған күдікті полицейлерге 2 жыл ішінде қанша қараны ұрлағанын айтып берді. Бар ма қазір қалдықтарыңыз жерде? Қалдықтардан ештеңе жоқ, ол Өйткені ол кездегі неметкен малдарды, одан мен алып сойған малдарды, одан кейінгі аннекстердің өздерінің сойған малдарының бәрін орнын тазалап сөйдіңіз. Немет сойып болғаннан кейін. Суға қыжырыстырмыз? Иә, суға тастаймыз.